ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар. Студияда Ершат Жаскелеңұлы және Эльмира Амангелдіқызы. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтары. Бүгін бас прокуратурада үкімет басшысының орынбасары Бақытжан Сағынтаевтың төрағалығымен экспо көрмесін дайындау және оны өткізу кезіндегі қауіпсіздік шараларын қамту мәселесі талқыланды. Орал қаласының әкімі күрделі жөндеуді талап ететін бірқатар білім ордалары мен балабақшаларды аралап қайтты. Қарбы жеуге асықпаңыз, аурухана төсегінен табылуыңыз ғажап емес. Тазалық сақшылары тексерген қарбыздардың барлығынан нитрат анықталды. Елімізде өтетін экспо халықаралық көрмесі барысында террористік ұйымдарға қатысы бар азаматтардан сақтану керек. Бүгін бас прокуратурада үкімет басшысының орынбасары Бақытжан Сағынтаевтың төрағалығымен экспо көрмесін дайындау және оны өткізу кезіндегі қауіпсіздік шараларын қамту мәселесі талқыланды. Сондай-ақ Астанада экспо кезеңінде белгілі бір шектеулерді қою ұсынылды. Мысалы, митингтерге қару-жарақ сатылымына және шетелдік автокөліктерге кіруге шектеу қойылуы мүмкін. Экспо барысындағы қауіпсіздік туралы Әселім Әбілдинованың репортажынан білейік. Алдағы жылы өтетін халықаралық экспо көрмесіне 2 миллион қонақ келеді деп күтіліп отыр. Бүгінде 94 ел аталмыш көрмеге қатысамыз деп өз келісімін берген. 16 халықаралық ұйым ниет білдіріп отыр. Ал айтулы көрмеде қауіпсіздік шарасын қамту үшін ел үкіметі бар жанын салып дайындалмақ. Ең бастысы лаңкестік әрекеттерге жол бермеу мәселесі тұр. Для недопущения проникновения на территорию выставочного комплекса лиц. Террористік қауіп туралы ұмытпауымыз қажет. Ақтөбе және Ақмола облысында болған соңғы оқиғалар радикал және экстремистік топтардың лаңкестік әрекетін қайталау мүмкіндігін көрсетті. Сондықтан елімізде террористік қауіптіліктің сары деңгейі енгізілген болатын. Әрі халықаралық террористік ұйымдардағы қазақстандықтарды жеке атап өту қажет. Олар осы уақытта көрмедегі объектілер мен басқа іс-шараларға қызығушылық танытуы мүмкін. Осы азаматтар айрықша бақылауда болуы шарт. Лаңкестік топтағы азаматтарды көрмеге кіргізбей, қауіпсіздікті тиісті дәрежеде қамтамасыз ету үшін бар құзырлы органдардағы деректер базасын біріктіру қажет. Ал ол дерек шекара бекетінде тұруы керек. Көрме барысында қауіпсіздік шарасы алаңдататындай жағдай тудырып отыр. Себебі арнайы тексеру барысында экспо алаңында қызмет көрсетіп жатқан күзет компаниясы қауіпсіздік шараларын мүлдем сақтамаған. Все 36 объектов экспо отнесены. Экспоның 36 нысанының барлығы террорлық әрекеттен қорғауға дайын емес. Тексеру барысында айтарлықтай ескертулер жасалды. Мысалы, бейнебақылау жүйесі атымен жоқ. Тексеру жабдықтары, шлагбаумдар, жүк көліктерін тексеретін жағдай жасалмаған. Өз кезегінде күзет компаниясын таңдағанда олардың алдына мұндай міндеттер қойылмаған. Тексеру нәтижесінде күзет компаниясы бұл қызметтен шеттетіліп, қазір барлық талапқа сай жұмыс істейтін күзет компаниясын алдық жұмысқа. Сондай-ақ елордада экспо кезеңінде белгілі бір шектеулер қойылуы мүмкін. Мысалы, митингтерге, қару-жарақ сатылымына және шетелдік автокөліктерге кіруге шектеу қою керек деген ұсыныс айтылды жиын барысында. Бас прокурор қауіпсіздік тексерілген және сенімді жүйелерін енгізу мен смарт технологияларды кеңінен қолдану қажеттігін алға тартты. Ол үшін экспоға келген қонақтар мен өз азаматтарымыз қолындағы телефон арқылы арнайы смарт картаны қолданатын болады. Когда ехать до экспо? Карта объектов, режим их работы, телефон. Қауіпсіздік құралдарының бірі ретінде экспо 2017 мобильді қосымшасы болады. Ол қосымшада экспо көрмесі туралы барлық ақпарат болады. Экспоға жету жолы, нысандардың картасы, телефон байланыстары, полиция мен байланыс бекеттері, қазақстандық полицейдің фотосы, такси, жедел жәрдем осының бәрі осы смарт картаға енгізіледі. Мұндай картамен елімізге келген қонақ өз қауіпсіздігі үшін алаңдамайды. Бүгіннің өзінде Астанада ақылды қала жүйесі бойынша жұмыс басталды. Бейнебақылаулар тек экспо төңірегінде ғана емес, бүкіл қала бойынша орналастырылмақ. Көрме қонақтары қонақ үйлерге, жатақхана мен жазғы лагерлерге қоныстанады. Бұл үшін елордада тағы 4 жаңа жатақхана, 24 қонақ үй салынбақ. Туристерге сапалы қызмет көрсету үшін жаңа темір жол және әуе тасымалдау бағыттарын енгізу көзделген. Егер Астанада қонақтарға орын жетпей жатса, Бурабай, Көкшетау, Қарағанды және Павлодар өңірлері де бұл шараға қатыстырылмақ. Әсел Мәбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы Астанадан. Жөндеу жүріп жатырған білім нысандары 1 қыркүйекте тапсырылуы тиіс. Бұл жөнінде бүгін күрделі жөндеуден өтіп жатқан мектептер мен балабақшаны аралаған Орал қаласының әкімі Нариман Төреғалиев атап өтті. Ал мердігерлер болса жұмыс сапасына қатысты ескертулерге құлақ асып, бар талаптарды орындауға уәде етті. Айта кетейік, шаһарымызда білім саласына қарасты 30-ға тарта ғимарат күрделі жаңғыртуды талап етеді. Бүгінде біртінде бұл тізімдегілерді қысқартуға мемлекеттік бағдарламалар бойынша бөлінген қаражат пайдаланылып жатыр.
Қала әкімі бастаған тапсырыс берушілер мен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері алдымен Мұстафа Мұхсанов атындағы нөмір 36 мектепте жүріп жатырған күрделі жөндеудің барысымен танысты. Білім ордасын қалыпқа келтіруге бюджеттен 111 миллион теңге бөлінген болатын. Қабырғасынан басқа бөлігі толық жаңаланып, ауыстырылуы көрсетілген жоспар қазір 40%-ға орындалыпты. Если там рабочих вы привлекаете через центр занятости, да, опять там будет заместитель. Все, мы заявку дали, идут. У нас есть зарегистрированные безработные, поэтому и по программе ДКЗ мы направляем. Но это не программа ДКЗ, мы знаем, да? Это местный областной бюджет, деньги выделили, деньги в достаточном размере выделили. Ал нөмірі 39-шы мектеп жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша жөнделіп жатырған нысан. Айта кетейік, осы бағдарламамен құрылыста 20 жұмыссыз нәпақасын тауып жүр. Жұмыссыз жүрген не? Лайық. Жұмыс беріп қойсық, қазір деген мұнда оралы жұмыс істейді. Ауылдан құрға жүрмеген. Бәрі жақсы. 39-шы мектепті жаңғыртуға 107 миллион теңге бағытталған. Мектеп директорлары мен білім бөлімі жұмыстық атқарылу барысын, сапасын үнемі бақылауда ұстаудамыз дейді. Қаланың білім саласында 50 балабақша, 48 мектеп және мектептен тыс 9 мекеме жұмыс жасайды. Осы мекемелердің бәрінде әртүрлі жұмыстар жаз бойы жүреді. Ағымдағы жөндеу жұмыстары және биылғы жылы 4 мекеме күрделі жөндеуден өткізіп жатырмыз. Бұл 2-ші мектеп, 36-ші мектеп және 39-ші мектеп. Биыл білім нысандарын жөндеуге 700 миллион теңгеден аса ақша жұмсалғалы отыр. Шаһар басшысы тексеріп, мектепті аралау барысында кейбір олқылықтарға көзі түсіп, мердігерлерге ескерту жасады. Жаңа мен өзім көріп шыққандай, полға қатысты жаңа көптеген мәселелерді айттым. Сосын жаңағы электро жаңағы жүйесіне қатысты, батарея радиаторына жылу жүйесіне қатысты жаңағы, сосын жалпы терезелердегі жаңағы терезелердің барлығы бұл энергосберегающий не болу керек, бұл проектімен солай қамтылған, солардың бәрін біз жаңа айттық. Терезелер сол проекті бойынша істеліп жатыр, есіктері проекті бойынша ешқандай ақау жоқ. Енді жаңағы айтылған замечаниялардың бәрін олар міндетті түрде орындайды. Рейттік шара аясында билік өкілдері кен өндіруші кәсіпорын қаражатына жөнделіп жатырған 2-ші мектеп пен Орленок балабақшасындағы жөндеу ісімен де танысты. Эльмира Рахмешова, Айбулат Жағыппар, Александр Гравреев, ТДК Қырғыка, телеарнасы. Орал қаласында жол жөндеудің қарқыны оңалды. Жақында ғана жабылған көлік жолдарында мердігерлердің тынбаяу жұмыс жасауына қатаң ескерту жасалған болатын. Сапалы жаңа жол салу үшін құрбандыққа барып отырған билік бұл жағдайда коммуналдықтардың бейқамдығына сын тақты. Достық даңғылы мен Ихсанов көшесі және өзге де маңызды жолдарды жөндеуге алып, тиісті уақытта тапсыруға асықпаған мердігерлерді осы ескерту қамшылай түскенге ұқсайды. Оң нәтижені Нариман Төреғалиевтің өзі де аңғарыпты. Біздер уақытылы жұмыстарын атқармаған мердігерлерді сотқа беруге мәжбіріміз. Себебі заң солай, олар өздеріне жауапкершілікпен қарамаса үстерінен ар жазамыз. Байқаған шығарсыздар, сол ескертуден кейін бәрі өзгерді, қарқындарын өзгертіп сала берді. Алдағы уақытта да біз сапаға үлкен мән береміз және ұдайы тексеріп тұратын боламыз. Құрметті телекөрермендер, жаңалықтарымыздың топтамасында қылмыстық ақпараттар легін баяндауға айдарымыздың тұрақты шолушысы Ақбота Болатқызы қосылып тұр. Ақбота, жуырда өңір аумағында адам саудасына қатысты қылмыстарды анықтау, ашу оның алдын алуға бағытталған стоп трафик жедел алдын алу шарасы өткізілгендігін білеміз. Нәтиже қандай? Рахмет, Эльмира. Батыс Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен жедел алдын алу шарасы аясында жыныстық қызмет көрсету ошақтары қатан ескерілді. Атап айтқанда Шолғов көшесінің бойындағы айналмалы жол, кишлак, шипагер, депо сауналары ескерілгенін қаперге береміз. Осы және өзге де қылмыстық ақпараттар легін бірер секундтан соң толығымен айтып беретін боламын. Кеше сағат таңғалтылар шамасында ВАЗ-21-09 көлігінің 1989 жылы толған тізгіндеушісі рөлге ие бола алмай, Ружейников көшесінің жол жиегінде тұрған ВАЗ көлігіне соқтығысқан. Өкінішке орай ВАЗ-21-09 көлігіндегі болған бір жолаушы көз жұмды. Ал оқыс оқиғаға жауапты тұлға қамауға алынды. Жол көлік оқиғасының нәтижесінде алған жарақаттар салдарынан ВАЗ-21-09 автокөлігінің жолаушысы оқиға орнында көз жұмды. Ал жүргізуші қазіргі таңда уақытша ұстау изоляторына қамалды.
Қазіргі кезде аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөліміне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Жуырда Батыс Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері стоп-трафик жедел алдын алу шарасын ұйымдастырып, нәтижесінде тәнін саудалаумен айналысқан 15 тұлға, жеңгетайлық пен оңай олжаға кенелуді мақсат тұтқан 2 тұлғаға Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 443-ші бабы бойынша айыпты деп танылып, арнайы есепке қойылды. Бүгінгі күні Батыс Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті есебінде 20 жеңгетай мен жыныстық қызмет көрсетуге еліккен 223 тұлға барын айта кеткен жөн. Жедел алдын алу іс-шарасын өткізу барысында Ішкі істер департаментінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері кешлак саудасында ақылы түрде 1998 және 2000 жылы туылған қыздарды 2000 теңге көлемінде ақшалай сыйақыға ұсынған 19 жасар қала тұрғынын анықтап қолға түсірді. Сондай-ақ шипагер саунасында 1988 жылы туылған және 1994 жылы туылған қыздарды жыныстық қатынаста қызмет көрсету үшін ұсынған 1974 жылы туылған сауна әкімгері ұсталды. Ұрлық түбі қорлық. Осы аптаның дүйсенбісі күні қаламыздағы Сергей Тюленин көшесіндегі 82 үйдің бір пәтеріне белгісіз бір тұлға терезе арқылы кіріп, тұрмыстық техникамен қатар азық түліктердің бір сыпырасын қолды қылуды да ұмытпаған. Үй иесіне келтірген шығын көлемі 120 мың теңгені алқымдайды. Бірақ көп ұзамай бұрын істі болған 1991 жылы туылған қала тұрғыны қолға түсті. Келтірілген шығын шамамен 120 мың теңге көлемінде. Жедел іздестіру шаралары кезінде 1991 жылы туған, бұрын сотталған азамат ұсталды. Қазір кезде ол азаматқа қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 2-ші бөліміне сәйкес тергеу амалдары жүргізілуде. Қалада тіркелген бұзақылық әрекетте жоқ емес. 1979 жылғы туылған қала тұрғыны 1988 жылы туылған азаматта аяусыз ұрғаны белгілі болды. Зардап шегуші дәрігер қарауынан соң үйге жіберілген. Ал тентек тұлғаға қатысты іс құқық қорғау қызметкерлерінен назарсыз қалмайтын анық. Құрметті телекөрермендер, бізге келіп түскен қылмыстық ақпараттар тізбегі бүгін осындай болды. Айтып келмейтін апаттар мен айналаңыздағы алаяқтардан абай болғайсыздар демекпіз. Эльмира, кезек өзінде. Рахмет Ақбота, ал біз жаңалықтарымызды одан әрмен жалғастырамыз. Бүгін Батыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясы кеңейтілген кеңесінің отырысы өтті. Жиын барысында кеңес мүшелері облыстағы діни ахуал жағдайын жан-жақты талқылап, көкейкесті сұрақтардың өкіметке жолданылуы туралы шешім қабылдады. Өзекті мәселе туралы тілші материалында толығырақ. Облысымыздағы дін істері басқармасының жұмыс бағыты бүгінде төртке бөлінген. Өңірдегі діни бірлестіктер қызметіне мониторинг жүргізу, ақпараттық түсіндіру жұмыстары, оңалту және заңнамалардың орындалуын қадағалау. Алайда аймақта дәстүрлі емес ислам діни радикализм мен экстремизм жағдайы да ушығып тұр. Дін ұстанушылардың ішінде сауаттысы да, сауатсызы да бар. Ал теріс бағыт ұстанудың негізгі факторлары жастардың ғаламтордан дін іздеуі мен ата-аналар тарапынан немқұрайлылық. Басқарма мамандары болса, жамағатты бір масхаб шеңберінде жұмылдыру шараларының да бірінші кезекке қойылғандығын алға тартады. Діни сауатсыздық және жастарымыздың ислам дініне қажетті білімсіз құр сезіммен келуі. Атаулы орын алған проблеманы шешу мақсатында өңірімізде облыс әкімінің жанындағы терроризмге қарсы күрес комиссиялары арқылы діни жағдайды реттеу мақсатында жоғары деңгейде жедел әрекет ету жұмыстары жүргізілуде. Облысымызда адам санасын улап, ашық уағыз насихаттарын жүргізетін теріс бағыттардың әшкереленуіне халық септігін тигізгенімен атқарушы орган өкілдері шарасыз болып отырған көрінеді. Бұл орайда баспасөз беттерінде діни бағытта мақалалар жазып, қалам тербеп жүрген бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері де пікірлерін танытып жатты. Когда запретили называть их сектами, елімізде заңмен белгілі бір діни бірлестікті тіркеумен қатар оларды жауапкершілікке тартатын заң да болуы қажет. Бақылаумен қатар оларға қарсы шаралар да қолданылуы керек. Айта кетелік, Батыс Қазақстан облысы жамағатының 80%-дан астамы жастар, олардың 60%-ы орыс тілді. Кеңес мүшелерін бүгінде өңіріміздегі орыс тілді теолог мамандардың жеткіліксіздігі алаңдатып отыр. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жумашев, ТДК ақырғайқы телеарнасы. Өңірімізде дәстүрлі мұсылман діні ханифи мазхабы мен православ христиандары дінін жалғаушы тәңір үйлер бар анық.
бірақ олардың барлығы уақыт ағынымен жаңартылып тұруды талап етеді. Осы ретте мешіттер мен шіркеулердің қазіргі жағдайын зерделеп қайтқан Ақбота Болатқызының сюжетінде толығырақ. Дін мемлекеттің негізін құраушы ең маңызды факторлардың бірі болғандықтан ішкі тұрақтылықтың да кепілі. Еліміздегі ортақ ауызбіршілік, бейбітшілік пен тыныштық сынды игі құндылықтар дәстүрлі діндердің басты ұстанымы. Сондықтан да рухани тәрбиені дінсіз елестету мүмкін емес. Өңірімізде дәстүрлі ханафи мазхабы мен православ христиандары дінін жалғаушы тәңірі үйлері бары анық, бірақ олардың барлығы уақыт ағынымен жаңартылып тұруды талап етіп келеді. Бүгінгі күні Батыс Қазақстан облысы бойынша 44 мешіт бар. Олардың үшеуі Орал қаласында орналасқан. Аталған мешіттер барлығы есіздеу ғойын. Дегенмен имамдар мен білікті теолог мамандардың керектігінде өңірден өкіл имам атап өтті. Игі бастама болған Зеленов ауданына қарасты Асан ауылында мешіт құрылысы әлі де жүргізіліп жатса керек. Енді облысымызда 43 мешіт, қаламызда 3 мешітіміз бар. Қазіргі сол 3 мешіттің біріншіден осы облыстық мешітке жұма күні және айт күндері адам көп жиналады. Жалпы 1800 адам сиятыны, бірақ сол 2500-3000 жуық адам жиналып қалады. Себебі сыртта оқиды. Қазір жалпы жастарымыздың дінге деген көзқарасы бөлек. Соған бізде сол деңгейлі лайық болып, жастарымызға сол дінімізді жоғары деңгейлі түсіндіруге, яғни біздің қаламызға тағы да мешітіміз керек. Шіркеулердің гүлденуі, елдің кемелденуі, өйткені шіркеулер тек қана жай ғана қаланған қабырға емес, сенімге елік етіп, өз сауалдарына жауап іздей алатын құтты мекен дейді христиан діндарлары. Осы орайда аймағымызда Орал қаласы епархиясына тиесілі православ христиандарының тәңір үй саны 17-ін алқымдаса, оның 5-і қала ішінде орналасқан. Шіркеулердің сәнін әрлеу күн тәртібіндегі мәселе. Айталық Кумыск ауылында кезінде ерлер монастыры болған ғимарат қазір шіркеу атауына ие болып, күрделі жөндеуді талап етіп келеді. Сейчас нам вернули. Дін адамды рухани тұрғыдан байытады, көркем мінезді кемеліне келтіреді. Жеке адамдардың бір-біріне құрметпен қарап, өзара ақыларын өтеп жүруге баулайды. Қазіргі уақытта Орал епархиясына көтерілістен кейінгі бой көтерген ерлер монастырына шіркеу атауы беріліп, біздерге қайтарылды. Аталған шіркеу қазір жөндеуді талап етуде. Өңірдегі мешіттер мен шіркеулердің жай-күйі демекші, маусым айының соңында Спаса Преображенский шіркеуінің күмбезі ауыстырылғанын еске саламыз. Күмбез құны 600 мың теңге алқымдай. Аталған шіркеу Орал қаласындағы ескі қалалық мәйітіне 1888 жылы іргесі қаланған. Осы уақытқа дейін ғимаратқа тек кішігірім жөндеу жүргізіліп келген, ал шіркеу күмбезінің бірі көп жылдан бері ауыстырылуды талап етіп келген. Біздің шіркеу 1888 жылы негізін қалады. Шіркеу ашылғаннан бері бірде бір жабылмағандығымен ерекшеленеді. Қазіргі күнге дейін аталған шіркеу атаулы рәсімдерді өткізуді жалғастырып келеді. Ал шіркеу күмбезіне келер болсақ, жергілікті демеушілер мен жергілікті шеберлердің қолғауымен әдемі күмбез шіркеу көгінен орын алды. Қазіргі таңда өңірдегі діни ахуал тұрақты дейді діндарлар. Дегенмен бүгінде көпшілік біле бермейтін пиғылы теріс, қағаз жүзінде заңды болғанмен іс жүзінде іріткісі көп құйтыртқы діни ағымдар халық санасын улап, бірнеше айда қатарын ондаған адаммен толықтырып жатқаны жасырын емес. Осыған жауаптылардың айтпағы да бар. Соның ішіндегі енді біз өте үлкен жұмыс жүргізіп жатырмыз. Біздің жұмысымыз тек қана манағыдай сол білім арқылы және де сол арасында үлкен манағыдай осы Құран жарысы сияқты, дөңгелек столдар сияқты, кішкентай балаларды оқу сияқты бір шаңыраққа араласып, баласынан болсын, әке шешесінен болсын, өздерінен болсын, яғни дәстүрлерін түсіндіру. Бірақ оның нәтижесі беріп жатыр. Этот храм установлен. Дін адамға екі дүниенің бақытына апаратын тура жолды көрсетеді. Адамның бүкіл іс-әрекетін қайырымдылыққа, ізгілікке бағыттайтынын ұмытпағанымыз жөн. Ал тура жолдан адасып, теріс жолға түскендерді қоғамнан аластатуға болмайды. Керісінше, оларға жан-жақты қолдау көрсету керек. Сонда ғана олар қоғамға қайта оралуға мүмкіндік алады. Тұз болмаса ет бұзылады, дін болмаса ниет бұзылады дейді қазыналы халқымыз. Сондықтан әрбір қазақ елінің азаматы діннің бейбіт өмір, ынтымақпен имани мәдениетке, ізгілікпен игілікті істерге, жалған мен ақиқаттың ара жігін саналы ақылмен ажырата білуге тәрбиелейтінін ұмытпағанымыз абзал. Ақбота Болатқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Елімізде украиндық тауарлардың құны күрт өсіп кетуі мүмкін. Кәсіпкерлер жиыны барысында мәлім болғандай, бұған себеп Украин елінің өнімдерінің Ресей аумағынан өтуіне тыйым салынуы.
Ені товарларды Әзербайжан теңіз порттары арқылы Маңғыстау облысына дейін жеткізу ұсынылып отыр. Алайда бұл жол арқылы тасымалдау кәсіпкерлерді артық шығынға ұшыратуы ықтимал. Толығырақ арна тілшісі қатысын. Ресей президенті Украина аумағынан Қазақстанға баратын тауарлардың арнайы ретпен өткізілуін анықтайтын заңға қол қойғаннан бері санкциялық азық-түліктер тізіміне енгізілген және кедендік салығы 0%-дан жоғары тауарлардың өткізілуіне тыйым салынған болатын. Бірінші шілдеден бастап жаңа құжат күшіне енгеннен бері қазақстандық кәсіпкерлер де украиндық өнімдерді тасымалдауда қиындықтарға тап болды. Бұл енді уақытша тыйым салынған. Сонымен қатар біз өзіміздің тасымалдаушыларымызды басқа маршруттарды қарауға енді ұсыныс беріп жатырық. Ол біріншіден Әзербайжан республикасы арқылы. Әзербайжан елінің теңіз порты мен Каспий және Қара теңіз арқылы тасымалдау жолына көшуде еліміз үшін тиімді болып отыр. Алайда бұл жағдайда тасымалдау құны да артуы мүмкін. Сондықтан өңір кәсіпкерлері біраз жеңілдіктер сұрауда. Блокирует это все, тогда здесь, у себя на родине, должны наши, свое государство дать предпринимательскую просто на это. Я думаю, только так выход из этого. Если мы где-то теряем эти те же самые 2-3 тысячи долларов, Мәселен, бұрын украиндық тауарлардың бір вагонының құны 5000 доллар шамасында болса, бүгінде 11000 долларға бірден көтерілген. Кәсіпкерлер болса, бұл мәселені шешу жолдарын қарастырып, дал болуда. Қазір нұрлы жол бағдарламасы бойынша жолдар қарқынды жөнделуде. Бізге, яғни Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлер палатасы ретінде транзиттің біздің аймақ арқылы шыққаны тиімді. Барлық транспорттық транзиттер Батыс Қазақстан арқылы өтсе, автоматты түрде автотуристер лагерінде жол жағдайда біршама түзеледі. Жүк тасымалдауға тыйым салу заңы келесі жылдың соңына дейін жалғасады. Бүгінде ұлттық кәсіпкерлер палатасы мәселені үкімет деңгейінде қарастыруда. Ал мәселе шешілмеген жағдайда кәсіпкерлер айтарлықтай шығынға ұшырап, шығынды жабу үшін украиндық өнімдер бағасы кем дегенде 2 есеге дейін шарықтауы ғажап емес. Қуанар Мұстағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Өңіріміздегі Ақжайық аудандық прокуратурасы Чапаев ауылдық округі аумағында ірі қара малдан келер жұқпалы аурудың жаппай таралып жатқандығын ескеріп, шілде айының 4-інде сотқа дейінгі тергеп-тексеру шараларын жүргізді. Мұндай ақпарды аймақ прокуратурасы мәлім етті. Еске салсақ, үстіміздегі жылдың маусым айынан осы уақыт аралығында Чапаев ауылдық округі аумағында 80-ге жуық ірі қара малдың белгісіз ауруға шалдығып, соның салдарынан 13 бас ірі қара мал қырылғаны есте болатын. Ағымдағы жылдың 4-ші шілдесінде аталған факт Ақжайық аудандық прокуратурасының сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 327-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша тіркеліп, сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізу Ақжайық аудандық ішкі істер бөліміне тапсырылды. Қылмыстық іс аудан прокуратурасының бақылауына алынды. Қадірменді көрермендер, назарларыңызға қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қазақстанның бұрынғы премьер-министрі Серік Ахметовтың ісі бойынша сотталған адам мерзімінен бұрын шартты түрде босатылды. Ол бұрын Қарағандыдағы жер қатынастары бөлімінің басшысы қызметін атқарған болатын. Сот қаулысында сотталушының өтініші қанағаттандырылсын. Қарағанды облыстық қылмыстық істер бойынша мамандандырылған аудандық соттың шығарған үкімімен сотталған Дәрібеков Ернар Маратұлы мерзімінен бұрын шартты түрде босатылсын. 2 жылға бас бостандығынан және мемлекеттік мекемелерде 5 жылға дейін қызмет ету құқығынан айырылсын деп көрсетілген. Сонымен Дәрібеков 5-ші шілдеде босатылды. Еске сала кетейік, Қазақстанның экс-премьер-министрі Серік Ахметовке жемқорлық мәндегі 6 қылмыс бойынша ресми түрде айып тағылған болатын. Павлодар өңіріндегі сібір жарасы топырақтан тарауы мүмкін. Ертіс ауданындағы бұрын ауру малдар көмілген жерден топырақ сынамасы алынған. Бұл жайында бүгін өңірге барған Денсаулық сақтау министрлігі өкілдері мәлімдеді. Аталмыш министрліктің медициналық көмекті ұйымдастыру департаментінің директоры Бауыржан Байсеркиннің айтуынша, сала мамандары кеше аудан әкімінде болған. Әкім бұл кеселдің облыстың басқа өңірлеріне тарап кетпеу үшін ауданда төтенше жағдайдың жарияланғандығын мәлімдеді. Зарарсыздандыру тосқауылдары қойылып, ірі қара малды шығаруға тыйым салынды. Осылайша қауіптің алдын алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Астанадан арнайы келген комиссия карантинге жабылған ауылда тексеріс жұмыстарын күшейткен. Қазір шикі етті ұстап пайдаланған 24 тұрғын жергілікті дәрігерлердің бақылауында.
Қазір көшені бойлай қарбыз қауын сатып отырғандардың саудасы басталды. Сауда қызып тұр деп айтуға әлі ертерек. Десек те, көшедегі ерте піскен қарбыз қауынды сатып алып жатқандарды байқап жүрміз. Ал сол қарбыз сатып алып жүргендер қазіргі қарбыз қауынды жеуге болмайтынын біледі ме екен? Ерте піскен қауын қарбыз адам денсаулығына өте зиян. Одан улансаң, аман қалуыңыз екі талай. Бұл туралы мамандар да жиі айтып жүр. Соған қарамастан көшедегі қарбыз қауын саудасына тыйым салынбай отыр. Арна тілшісі тақырыпты жалғап береді. Қазір көшені бойлай қарбыз қауын саудалап тұрғандарды жиі кездестіруге болады. Жаз айларындағы жылдағы көрініс осы. Алайда сол қарбыз қауын саудалап тұрғандар ерте піскен өнімнің зияны туралы естен шығара береді. Қазіргі қарбыз қауын оңтүстік өңірден әкелінген. Тасымалдаушылар болса барлық талаптарды орындап отырмыз дегеннен танбайды. Біздің қарбыз Южный Казахстанский облыс, город Туркестаннан алдық. Біздің бәрінде қарбыздар документальный, бәрі документтен өтіп, мінекі сатып отырмыз қазір қарбыздар. Жалып жоқ. Барлық құжаты сай, орынды заңды алып отырмыз десе де, бар мәселе мұнымен бітпейді. Сатылып отырған өнімнің сапасы үшін де жауап береді тасымалдаушы. Осы ретте қалалық тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасы мен қалалық әкімдіктің кәсіпкерлік бөлімі бірлесіп, көшедегі қарбыз қауын құрамындағы нитрат мөлшерін тексеріп шықты. Тексеріс қорытындысы ешкімді де қуантпады. Алынған 14 сынаманың біреуі ғана талапқа сай. Қарбыз қауынның құрамындағы нитрат мөлшері 60-тан аспау керек. Ал бүгінгі көрсеткішті айтсақ, бір қарбыздың құрамындағы нитрат мөлшері 200-ден 300-ге дейін барғандар бар. Ал қарбыздың ішкі сөліндегі нитрат құрамы 90-ды құрап отыр. Мұның өзі тым артық, адам денсаулығына өте зиянды дейді мамандар. Қарбыз қауын өнімдерінің барлығы да нитрат құрамының асып түсу, екі есе асып түсу. Тіпті мына қарбыздың қабығында норма 60 болған жағдайда 238-240-қа дейінгі асып түсу мөлшері байқалып отыр. Қарбыз құрамының ортасы жағы нитрат құрамы қабығына қарағанда ортасында кесіп қараған кезде аздау. Талапқа сәйкес келмейтін өнім саудалағандарға қатысты актілер толтырылды. Елдің денсаулығына зиянды өнімді саудалауға болмайтындығын мамандар сатушыларға түсіндіргендей болды. Бүгінгі тексеріс нәтижелері арнайы орындарға жіберіледі дейді тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасының мамандары. Жанат Көшкінбай, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТТК қырғызбай телеарнасы. Енді жаңалықтар қызметінің соңында спорт жаңалықтарына кезек берейік. Ершат, сен осы футбол қарайсың ба? Әрине, уақытым болғанда қарай, мысалға кеше ғана өткен Евро 2016 қайақдопшылар бәйгесін қарадым. Және өзіміздің жергілікті футболшылардың да ойынын тамашалап тұрамын. Ендеше соңғы уақытта Ақжайық футбол командасына сәттілік алыстап кеткеннен хабардар шығарсың. Ойындарында жеңіс тапқан командаға жанкүйерлер де өкпелі. Сондай қала Ақжай футбол командасының жанкүйерлеріне командаға не дейді? Ал оны бізге арна тілшісі айтып берсін. Кеше Ақжайық футбол командасының жанкүйерлері аяқ топшылармен кездесіп, ашық әңгіме өткізген болатын. Өз алаңында бір ай бойы аяқ топшыларды қабылдаған Ақжайық футбол командасы үмітті ақтамады. Қанша дайындалып, барынша жақсы ойын көрсетуге тырысқанмен де, футболшылар жанкүйерлерді қуантатындай ойын көрсетіп, жеңіс сыйлай алмады. Өз алаңында жеңілген Ақжайық футбол командасының жанкүйерлері бұған төзер емес. Қандары бастарына шапқан жанкүйерлер Ақжайық футбол командасын бетпе-бет кездесуге шақырды. Жаттықтырушылары, ойыншылар төрт көз түгел жиналған жиында жанкүйерлер ойындағысын жасырмай жайып салды. Талпыныс бар, жоқ дей алмаймыз, бірақ жеңіс жоқ. Сіздер бір командасыздар, қарсыластарға қарқынды соққы жасай алмайсыздар, айып добында соға алмайсыздар. Күшті соққы болмағасын жеңіс жоқ. Сіздер бізге жеңіс сыйлай алмай отырсыздар. Басқа командалардың қалай ойнайтынын көріп жүрміз ғой. Сіздер олай ойнай алмайсыздар. На самом деле нас очень много, просто не все могли прийти. Ақжайық командасының жанкүйерлері өте көп, бірақ бұл жиынға бәрі жинала алмады. Бізде бір ғана сұрақ бар. Сіздер қашан жақсы ойнайсыздар? Біз сіздерге алдыңғы қатардан көрініңдер демейміз. Тым құрғанда жақсы ойын көрсетіндерші, деңгейлерін туралы бірдене деуде қиын. Бізге жеңіс керек. Осылай деп ашуға булыққан жанкүйерлер ақжайықтық аяқ топшыларды бір сынап алды. Кездесу барысында футболшылардың статистикалық есеп қисабы, ойын көрсеткіштері, қақпашының мәселесі бәрі талқыға салынды. Футболда қақпашы кінәлі деген түсінік жоқ. Егер команда жеңіліп қалса, демек бәріміз кінәліміз. Біз жақсы ойнауға тырысамыз, бірақ жеңіліп қалдық. Шебер соққылар жасай алмадық, қателіктерге бой алдырдық. Екі жақты кездесу Ақжайық аяқ топшыларына серпін сыйлайды деген үміттеміз. Жанат Күшкінбай, Махамбет Қансултанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті телекөрермен, бүгінгі күнге әріптестерімізбен дайындалған қорытынды жаңалықтар легі осындай болды. Қадірмен дағайын астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ендеше келесі кездескенше аман сау болайық.
Мұнай демеушісі Мирель терафабрикасы. Мирель бұл тиімді бағалар мен жақсы сапа. Қарагүзен тондары 200 мың теңгеден бастап. Австралиялық мутон тондары 50 мың теңгеден бастап. Күртешелер 16 мың теңгеден бастап. Пәлтелер 30 мың теңгеден бастап. Біздің мекен жайымыз Зенит мәдениет үйі, Сарайшық көшесі 27-1. Байланыс телефоны 8-776-910-82-82. ТДК 42 телеарнасы 15-ші шілдеге арналған ауа райы мәліметін ұсынады. Орал қаласында +24 +32 градус. Ақтауда +24 +32 градус. Ақтөбе қаласында +19 +28 градус. Атырауда +24 +37 градус. Көкшетауда +14 +23 градус. Қостанай қаласында +17 +23 градус. Қызылордада +22 +32 градус. Павлодар қаласында +20 +26 градус. Петропавлда +16 +22 градус. Талдықорған қаласында +19 +25 градус. Таразда +21 +27 градус. Өскемен қаласында +18 +22 градус. Қарағандыда +20 +23 градус. Шымкент қаласында +25 +38 градус. Алматыда +20 +24 градус. Елордамыз Астана қаласында +16 +25 градус.